Қымбат көрермен таңғы студия бағдарламасы қайта сіздермен бірге. Бізде дәл қазір тікелей байланыс нумерологпен. Айнұр ханыммен дәл қазір бүгінгі күннің жалпы болжамын білейік. Иә. Қандай мағына береді екен, Айнұр ханым? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Иә, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет өздеріңізде. Бүгінгі күннің түсін бірден айта берейік пе, әлде өзіңіз айтасыз ба? Иә, енді бәрі уже үйренген шығар, мені қандай түсті киім кисем, сондай түсті болып жатыр екен. Енді 16-қыркүйек қандай күн, сол жайлы айтсақ? Иә, бүгінгі күн үш саннан басталды. Ойыма деген енді бастауыш мектепте бір өлеңді үйреткен, бізге 1-2-3 бойға жинап күш деген. Сол үшін деген бүгін күшімізді жинаймыз, бойға жинаймыз, ол деген білім жағынан. Өкінішке орай біздің байланысымыз үзіліп кетті, бірақ та міндет түрде қазір... Иә, егер бағдарлама барысында Айнұр ханыммен қайтадан біз байланысқа шығып жатсақ, міндет түрде қайтадан тілдесеміз. Иә, үзіліс болып қалды. Аха, тамаша, айта қойыңыз ары қарай. Аха. Үш бар жерде күш. Айта беріңіз, иә? Иә. Иә, естіліп адым, иә. Сондықтан бүгін күшімізді, бүкіл күшімізді оқуға жинайық, білім алайық, өзіңіздің жұмысыңызға қатысатын бір ой келетін жұмысқа байланысты болсын. Сонда білім алысаңыздар бүгін өте керемет. Тағы да деген өзіңіз бір жағынан, жұмыс жағынан болсын, ана болып, эксперт болатын болсаңыздар. Оны деген өзіңіздің экспертлықтың адамдарға жеткізсеңіз болады. Қалай балаға, қалай дұрыс қарау деп, аналар үйде отыратын кісілер айтады ғой, енді мен эксперт емес, не айтамын деп. Қалай тағам жасауға болатын, соны айт берсеңіздер болады, балаға дұрыс қалай қарау деген, сонымен бөлсеңіздер өте тамаша. Тағы да деген бүгін сіздерден сұрайын деген сұрағым, сіздерде кішкентай братишка сестренкаларыңыз бар ма? Менде бар. Жұлдызда бар, менде әпкем бар. Менде екі штук бар. Әпкеміз бар. Иә. Сол сіздерге бүгін енді кімде бар, сол әпкелеріңізбен, ағаларыңызбен бүгін көрсеңіз, немесе хабарын айтып, звондап хабарыңыз білсеңіз, қалай күндері бір-біріңізге деген көңіліңізді көтеріп, сөйтіп хабарласаңыз өте тамаша. Тамаша. Тағы да деген күніміздің түсі енді сары түсі, және сарының түрлері. Сондықтан сонда киімді кисеңіз өте сәтті. Рахмет. Жұмысыңызды, өміріңізді деген біліммен бүгін бастап бітірсеңіздер, бүгін өте сәтті болады. Сынықты. Рахмет, Айнұр, көп-көп. Жалпы бүгін күннің түсінде білдік, күнде жарқырап жүру керек. Барынша енді бүгін күн қызықты, көңілді сәтті өтсін. Ертең тағы да тікелей байланысты күтеміз сізді, Айнұр ханым. Сау болыңыз. Жақсы. Yeah. Yeah.